Грек жаңғағының емдік қасиетін көпшілігіміз біле бермейміз. Мысалы, сусамырмен науқастанған адам жаңғақтың дәнін кептіріп, ұнтақтап, оның бір қасығын жарты литр суға салып, 1-2 минут қайнатып, бір күн тұндырып, күніне 30 грамын 3 рет үзбей 2-3 ай қабылдаса, науқасынан айығып кетеді екен. Достар, біздің арнаны 77% адамдар арнаға тіркелусіз көреді екен. Егерде сіз де осы видеоны көріп отырсаңыз, арнаға тіркеліп, қолдау көріп білдіріп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздің осындай болмашы әрекетіңіз бізге үлкен шабыт сыйлайтынын ұмытпағайсыз. Олай болса, видеоны соңына дейін көріп, жаңғақ туралы білмейтін ақпараттарыңызды толықтырып алыңыз. Жаңғақ құрамының 67% бұл май, өте пайдалы және сіңімді. Жануар майларынан ерекшелігі холестерин жоқ, ал 18-21% белоктан тұрады. Әсіресе күрделі белоктардан. Күрделі белоктар ағзаға тіндердің құрылуына қажет. Жаңғақ құрамындағы белоктар еттегі белок орнын алмастыра алады. Сондықтан вегетарианшылар рационында жаңғақ болса, белок жеткіліктігіне алаңдамауына болады. Және де етке қарағанда жаңғақ құрамындағы темір мөлшері жоғары. Шоколад немесе бидай ұнына қарағанда жаңғақтар өте калориялы. Бұл калориялар біздің ағзамызға күш пен энергия беретінін ұмытпағайсыз. Олай болса, грек жаңғағының қасиеті мен пайдасына тоқтала кетейік. Қатерлі ісік ауруымен күресу қасиеттері. Грек жаңғағына кездесетін антиоксиданттар мен қоректік заттардың жоғары пайызы қатерлі ісік қаупін болдырмауға көмектеседі. Әртүрлі зерттеулер грек жаңғағын қабылдау қатерлі ісік қаупін қауқасты безі жағдайында 30-40%-ға дейін және сүт безі қатерлі ісігінде 50%-ға дейін төмендететінін растайды. Жаңғақ қатерлі ісік ауруларын алдын алуды жақтайтын кейбір қасиеттері Е дәрумені және дәлірек айтсақ, гамма токоферол және оның эндотелин деңгейіндегі төмендеуі. Омега-3 май қышқылдары грек жаңғағына кездесетін фитосинтезтермен бірге сүт безінің өсуін баяулатуға көмектесетіні дәлелденген. Келесі кезекке жаңғақтың жүрекке пайдасы. Грек жаңғағы туралы зерттеулердің көпшілігі оның жүрек пен қайнан алым жүйесіне пайдасына бағытталған. Грек жаңғағындағы L-аргинин сияқты амин қышқылдары бар. Олар жүрек ауруларымен немесе жүрек ауруымен ауыратын адамдарға қан тамырларының көптеген пайдасын тигізеді. Герпес жағдайында грек жаңғағынан аулақ болғаныңыз жөн, немесе оны шектегеніңіз жөн болар. Өйткені аргининнің көп мөлшері лизин амин қышқылын азайтып, герпестің қайталануын тудыруы мүмкін. Келесі кезекте қант диабеті қаупін азайтатынын естен шығармағанымыз жөн. Грек жаңғағын тұтыну екі типті қант диабетінің қаупін азайту мүмкіндігімен тікелей байланысты екені дәлелденді. Американдық медициналық қауымдастықтың журналында тек әйелдерге арналған есепте көрсетілгендей, бұл жаңғақтардың пайдасы бүкіл халыққа таралуы мүмкін екені көрсетілген. Төртінші кезекте бұл жаңғақ ең жақсы антиоксидант болып табылады. Антиоксиданттар біздің денсаулығымыз үшін маңызды компонент. Бұл тозу мен жасушалардың шамадан тыс қартаюына жол бермейді. Біз тезірек қозғалатын және бізден көбірек талап ететін әлемде өмір сүреміз. Біздің өміріміз физикалық және психикалық сарқуларға келетін хотикалық жағдайларға толы. Сондықтан антиоксиданттардың аз дозасы біздің тамақтануымызда өте маңызды екенін естен шығармайық. Келесі кезекте жаңғақтар салауатты ақыл ойының болуына көмектеседі. Грек жаңғағында Е дәрумені, фолий қышқылы, мелатин, омега-3 майлары және антиоксиданттар бар, бір қатар нейропрактикалық қосылыстары бар.
Әртүрлі ғылыми дерек көздеріне жаңғақ тұтынуының психикалық денсаулыққа, соның ішінде жастардың инфекциялық ой пікірлерін артуына ықпал ететіндігі көрсетеді. Зерттеулердің бірінде грек жаңғағы сияқты антиоксиданттары көп тағамдар тұтыну қартаю кезінде пайда болатын тотығу стресстің осалдығын азайтуға, денсаулықтың ұзақтығын арттыруға, сондай-ақ қартаюдың когнитивті және моторлық қызметін жақсартуға болатындығы анықталды. Жақында Бостон университетінің нейробиологтары дәлелденгендей рационға жаңғақ қосу моториканы қажет ететін тапсырмаларды орындалуын жақсартады екен. Бұл фалифендолдар мен басқа антиоксиданттардың көп болуымен нейрондар арасындағы байланысты жақсартатынын ұмытпағайсыз. Менің видеом сіздерге қызықты болса, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Және де өзіңіздің жақындарыңызбен бөлісіп отыруға